Бүгінгі сюжет кейіпкері Динара алып қашу құрбандарының бірі. Кезінде небәрі екі күн таныс болған жігіттің жаратанып кете барған ол, менің тағдырым осындай болды дейді. Енді міне 10 жылдан астам уақыт бойы күйеуінен қорлық көріп, бүгін бет жүзін көрсетуге де қорқып отыр. Мен сол алып қашудың зардабын шектім деп айтсам болады. Сол тұрмысқа шыққаннан бері ол бірінші әйелін ұрып, соғып, солай ажырасқан. Ал мен егер соны білсем, жүріп жүрген кезде, сөйлеп жүргенде, мен жоқ, ба, тимеймін оған, тұрмысқа шықпаймын деп айтар едім. Ондай мүмкіндікті шектейді да, сосын соқыр көзбен барып тек, уже кейін сюрприздер ашыла бастайды да. Сол үшін алып қашуды мен ойлайым, түбегейлі құрту керек. Динара абьюзер күйеуімен өмір сүрудің өте қиын екенін айтады. Ол үйдегі кішігірім мәселенің соңы әрқашан ұрыс-керіспен аяқталатын еді дейді. Жолдасы оны балалардың көзінше де ұрып-соққан көрінеді. Тіпті оған қорлықтың түр-түрін де көрсеткен екен. Өмір сүрдік. Ұру, соғу, кемсіту, боқтау. Енді көп нәрсесін айтпай отырмын ғой. Ол жерде интимдікте нелер болды, мысалы, қыспақтарда неше түрлі амаралдық, сондай жиркенішті десе де болады да. Енді былай бір ауызбен сондай эмоциональ, не, психологияға әсер тигізетін сондай нелер болды. Қысымдар болды. Көп жылдарға жалғасқан қорлықтан кейін Динара күйеуінен қашып кетуге шешім қабылдаған. Бүгінде ол балалармен бірге дағдарыс орталығында тиісті көмек алып жатыр. Ал мамандар тағдыр тәлкегіне түскен жандарға ең бастысы қолдау керек дейді. Біз мұндай жағдайға түскен әйелдермен өз үшін күрессін деп жұмыс істейміз. Олар өздерінің қадірін біліп, өздерін қорғай алуы керек. Себебі мұндай жағдайға түскен әйелдер тек балаларын ұрмаса екен деп барлық қорлыққа шыдап жүре береді. Дағдарыс орталығының мамандары мұндай жағдайлар аз емес дейді. Оларға Динара сияқты қорлық көрген әйелдер көп келетін көрінеді. Зорлық-зомбылыққа ұшырағандардың бірі қаржылық тәуелділіктен күйеуінен кете алмаса, енді бірі балалар үшін шыдап жүре береді екен. Өткен жылы мемлекет басшысы тирандарға жазаны қатаңдатуды тапсырған еді. Бүгінде отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылық туралы жаңа заң жобасы әзірленген. За умышленное причинение легкого вреда. Денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтірген үшін 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Немесе 200 сағатқа дейін қоғамдық жұмыстарға тартылады. Не болмаса 50 тәулікке дейін қамауға алынады. Бұл ұрып-соғуға да қатысты. Егер бұрын 10 айлық есептік көрсеткіш болса, қазір 80 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеу қажет. Немесе 80 сағатқа дейін қоғамдық жұмыстарға тартылады. Не болмаса 25 тәулікке дейін қамауға алынады. Сондай-ақ азаптауға қатысты жазада қатаңдатылған. Мамандар қазір Қазақстанда тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл бойынша ең озық заңнамалардың бірі бекітілгенін атап өтті. Оған сай енді абьюзерлер мәжбүрлеп емдеуге жіберіледі.